Жекеге айтам, хорошо? Мен де Қызылорда, Ербол ма? Жақсы болыпты. Зема. Зело бұл деп мына кісілер не жазып жатыр? Атабек қалай дейді? Шүкір, шүкір, сәлем. Вау, Ескелді. 2 штук деген болмайды, бірақ тақ санын сыйлау керек қой. Жұп санын сыйлауға болмайды ғой. Ай, молодец, красава. Айменов. Жаным, рахмет. Ескелді красава. Қаншама роза атып жатыр, бағанадан бері атып жатыр. Маған айтады да кейбір осы тиктоктағы достарым. Саған какой-то бір роза атса, сен мәз болып, жаным де рахмет деп айтасың дейді. Мен айтамын, енді шын жүректен сыйлап, сол бір штук гүлін қиып сыйлап жатқан адамның өзіне, танымайтын адамның өзіне қалай рахмет айтпайсың? Ербол, спасибо за подписку. Тіркелгеніңіз үшін рахмет.